Күн райының күрт құбылуы ақмолалық көлік жүргізушілерін біраз әбігерге салды. Кеше аймақтағы барлық күре жолдар жабылып, жолда қалған жүргізушілер бүгін ғана сапарларын жалғастыруға мүмкіндік алды. Ал осы уақыт аралығында бірнеше жол апаты болды. Соның ең ірісі кешегі 4 адам қаза тапқан апат. Қайғылы жағдай қалааралық Көкшетау Астана тас жолында болған. Қазір апатқа қатысты қылмыстық іс қозғалды. Әдетте қысы қарлы боранға ұласып жататын солтүстіктің биылғы құбылысы тіптен ерекше. Ұйытқыған бораннан Астана Көкшетау жолында көру мүмкіндігі әбден нашарлайды. Мұның салдарынан соқтығысып қалған екі көліктің біреуін оңтүстік Қазақстан облысына бара жатқан автобус келіп қағады. Тас жолдағы басқа көліктер бораннан мұны байқамаған көрінеді. Осылайша Nissan Цефираның артынан екінші автобус келіп соғылады. Ескертулерге көптеген азаматтар өздерінің назарларын аудармай, ауа райы нашар болып тұрған кезінде де өздерінің жаңа автокөліктермен шығуы шығып жатыр жолдарға. Дегенмен жолдарға шығып жатқан кездерінен осындай қайғы апаттарға ұшырап жатыр. Апатқа ұшыраған көліктің қалған жұрнағы тек мынау ғана. Салондағы үш әйел оқиға орнында тіл тартпай кетті. Осы марқұмдарға көмектеспекші болған ВАЗ көлігінің жүргізушісін автобус қағып кетіп, ол да сол жерде көз жұмады. Ал аман қалған Nissan Цефира жеңіл көлігінің жүргізушісі дер кезінде көлік ішіндегі 2-3 жасар баланы құтқарып, оны басқа көлік жүргізушілері арқылы Бұланды аудандық ауруханасына жіберген. Қазіргі уақытта баланың әкесі табылды. Ол Астана қаласында тұрады екен. Сондай-ақ Ақмола облысының Сандықтау ауданында атасы мен әжесінің тұратыны да анықталды. Синоптиктердің болжамы да көңіл көншітпейді. Еліміздің солтүстігінде қар жауып, кей жерлерде жел күшеюі мүмкін. Ал оңтүстігінде жауын-шашын мен тұман түсіп, көктайғақ болады. Сондықтан жүргізушілерге тас жолдарда жылдамдықты асырмаған дұрыс. Ал ең абзалы күн райы дұрысталғанша қала сыртына шықпау. Зайнұр